Окуйтын китаптарды мен көбінесе былай бір үшке бөлуге болады. Мысалға, окуйтын китаптар, мысалға, таза өзім қызығым үшін окуйтын китаптар болады. Мысалға, романдар. Ештеңеге қатысы жоқ. Романдар көп оқимыз, көбінесе. Көп оққанда мен өз жалпы көп оқымаймын негізінде. Бірақ оқитын болсам, уақыт тапсам, сол романдар. Екінші, істеп жүрген шаруаңа, ойлап жүрген бір нәрсеңе байланысты кітаптар болуы мүмкін. Мысалға, бір киноға қызықсаң, сол кино жайлы кітаптар, басқа деген секілді. Мысалға, философия болсын, одан кейін мынандай бір нәрсе бар. Алмат Жалбағаев деген мен бір ағам бар, жазушы кісі ол. Соның несімен, жетекшілігімен бір бастап бір кітап оқыған кезінде, ол қалай нетеді, бірінші қазақ әдебиетін бітіріп алуың керек, одан кейін орыс әдебиетін бітіріп алсаң, кейін әлем әдебиетіне шығасың деп. Ол кісі қай жазушыдан қай кітапты оқитыныңды былай көрсетіп отырады. Көбінесе бір жазушыдан бір кітап оқысаң жеткілікті дейді. Кейде болады енді бір жазушының бүкіл кітаптарын оқитын кездер деген секілді. Сүйіп оқитын автор бір жаңа айттым ғой, Мұхтар Мағауинді мысалға Аласапыран ғана оқи сал деді. Соны оқы, сол жеткілікті, өйткені уақыт тығыз, көп нәрсе оқу үлгеру керек деген секілді. Бірақ Мұхтар Мағауин Аласапыран оққаннан кейін, оны жаңа Тазының өлімі, басқадан Шахан шерлерінде оқыдық, сүйіп оқыдық. Одан кейін мысалы Шыңғыс Айтматовты да сондай. Тек қана жаңа ғасырдан да ұзақ күнді оқып, әзірге деді. Ғасырдан да ұзақ күн оқып, одан кейін жаңа Ақ кемесі бар, басқасы бар, жаңа Қош бол Гүлсары деген секілді. Студент кездерінде болатын, студент кездерінде кітаптың қасында бір қойын дәптері болатын, ішіне әдемілеп, әртүрлі қаламмен, әртүрлі түспен жазып отыратын. Соңғы рет, бірақ қазір ондаймен көп айналыспаймыз, оқылған күйі қалады. Халил Джебран деген жазушы бар. Соның мысалға мен Нәби деп аударып жүрмін. Жаңағы профет дейді ғой, пайғамбар деген кітабы бар. Соның ішінде бір кесек-кесек кәдімгідей цитаталар бар. Соларды мен қатты көбінесе еске аламын, соны оқыған кезде. Көп қолданбаймын былайынша айтқанда. Интернет кітап бір басқа елде болатын болса бір кітап, мысалы орысша бір кітап болатын болса, интернеттен кейде заказ тапсырыс бересің. Ал бұлай өзің қарап жүріп алғанды нетемін дүкендерден. Қалай уақыт табуға болады? Шынымен бұлай, міне мен осы уақытым, кітап оқитын уақытым деген бір уақыт жоқ дәл қазір. Бірақ істеп жүрген шаруаңа байланысты, қолға алған бір тірлігіңе байланысты кітаптар болатын болса, оны өзің үшін де жаңағыдай оқисың. Мысалы, бір бағдарламаға қонақ ретінде шақырса, сол бағдарламада айтылатын, қозғалатын тақырыпқа байланысты кітаптарды бір көз жүгіртіп өту керек болады. Сол кездерде кітап кәдімгідей жақсы оқылады. Немесе бір бағдарлама дайындайтын болсаң, сол қандай тақырыпта бағдарлама дайындайсың, немесе бір жерде бірдеңе айтатын болсаң, не жайлы айтасың, соған байланысты кітаптар, маусымына байланысты дейді ғой, сол жақсы оқылады сол кітап. Дәл ондай мына кейіпкер менің өмірімді бұлай өзгертті деп айта алмаймын, бірақ анау Фариддин Аттар деген бір сопы кісі болған 12-ші ғасырда Иранда, Нейшабур дейді ғой, Нейшабур дейді ма? Фариддин Аттардың Мантиқ Тойыр деген кітабы бар, Құстар кеңесі деп аударып жүр қазір. Сол кітапты оқығанда мен біраз діни көзқарастарыма, жаңағыдай дінге деген, басқа Құдайға деген көзқарастарыма тікелей әсер етті сол кітап. Мысалға, ондай дәл қазір кейіпкер жоқ, бірақ біреуді айтар болатын болсам, жаңағыдай қалай деп айтсам болады. Мынандай бір кейіпкер жайлы жазар едім. Бір әлемді рухани байлық құтқарады, әлемді руханият, дін құтқарады деп осындай үлкен қалаға келіп, ол құндылықтарының ештеңеге жарамайтынын, адамдардың ол құндылықтарды қазір
тұтынбайтынын көріп, екі үшті болып қалған, екідай болып қалған, бір мына өмір не болып кетті деген секілді бір түсініксіз халге түсіп қалған адам жайлы мүмкін түсіретін мүмкіндік болса, сондай жайлы түсірер едім, сондай кісілер жайлы. Ондай кітаптар біз енді көшіп қонып жүргендіктен, мына кітапханамда, кітап сөрелерінде осындай кітаптар тұр деп айтпайсың. Мысалға, ауылдағы үйімде бірнеше кітаптар бар, алып қойған, ешкімге бермейтін. Одан кейін қазір үйдегі кітаптар, немесе қолымда жоқ, ал бірақ ол кітап кез келген уақытта алып табылады деген кітаптар бар. Мысалға, Экзюперидің «Кішкентай ханзада» дейді, сол кітабы мен өзімде егер жеке кітапханам болса, ешқайда көшпейтін тұрақты үйім болса, сол кітап тұру керек деп ойлаймын. Егер қазақшаға аударылатын болса, Фариуддин Аттардың кітабы, одан кейін жаңағы Халил Джебранның Нәби деген кітаптары міндетті түрде тұру керек секілді. Енді кітаптарда мынандай нәрсе болады ғой, жаңағыдай. Бір интеллигент болам деп ұмтылатын, немесе сауатты адамның оқыған кітаптар, қалай деп айтсақ болады. Барлық адам оқыған болу керек, әрбір қазақ оқыған болу керек, әрбір мен әдебиет жайлы айтуым, сөз сөйлей алам, өнерге қатысым бар адам дейтін адамдардың оқыған кітаптар болу керек, тиісті. Сол кітаптарда тұру керек деп есептеймін. Толстойдың, Достоевскийдің, мысалы, Абай жолы міндетті түрде деген секілді бір ойымда сондай не бар. Театр әлде кино дегенде екеуінің де орны енді салыстыруға келмейді, әрқайсының өзінің жеке-жеке орны бар, бірақ маған салса кино дер едім. Өйткені бізге театр деген кезде тек қана бір қазақ драма театры деген бір үлгіні ғана білеміз біз. Басқа әлемдік театрлар, мысалға біз француз театрын барып көрмегенбіз деген секілді. Ал кинода ол мүлдем бөлек. Біз француздың да киносын көреміз, Американың да киносын көреміз, қазақтың да киносын көреміз. Сондықтан мен үшін кино театрдан әлде қайда ашылған, танылған дүние деп есептеймін. Соңғы көрген кином, қайталап көрген кином бар. American Beauty дейді, жаңағы красота по-американски дейді. Қалай аударсақ болады? Американдық сұлулық па, американ сұлулық. 99 жылы шыққан фильм бұл. Осыны мен қайталап көрдім. Жаңа өзі кино әлемінде, әсіресе Американың, Голливуд болсын, кино тарихында 98-99 жылдар ең жемісті жылдар болып есептеледі. Сонда шыққан. Бұл жерде жаңадай экзистенциализм деген тақырып, бір адам өмірінің белгілі жасына келген кезде өмірдің мәнісін жоғалтып алады, ары қарай не үшін өмір сүріп жатқанын түсінбей қалады. Тура әйелі де сондай. Ол да өмірдің бір жеріне келген кезде, ол да сондай бір тығырыққа. Содан кейін өмірін өзгертетін, мені өмірдің соңына дейін алып жүретін бір мотивация іздейді. Жаңа орысшада кризис среднего возраста дейді, жаңа сондай бір кризиске, деградацияға ұшырап қалған бір отбасының мүшелері. Қызымен де тіл табыса алмайды, қызы да бір түсініксіз бір жағдайда жүреді, әйелмен тіл табыса алмайды. Содан кейін жаңа бір жас қызға ғашық болу арқылы өмірім осы арқылы өзгереді шығар деп ойлайды. Ақыр аяғында ол да жаңадай не болады. Соның ішінде бір кейіпкер бар. Қызының көрші үйде бір бала болады, сол қызымен араласып жүреді. Осы кейіпкердегі ең дені дұрыс адам ретінде сол жаңа көршінің баласын көрсетеді. Сол көршінің баласы қолында бір фотоаппараты бар. Біз елей бермейтін қарапайым адамдарға бір керек емес деген дүниелер түсіріп жүреді. Фильмде мысалға пакет бар ғой, магазиннен, дүкеннен алып келіп азық-түлік салатын. Сол пакеттің желмен осылай ұйып қойған желмен ұшып жүретін бір сахнасы бар. Соны өзі түсіріп алады, оны да жаңа достарына көрсетіп жүреді. Сондағы жаңа не дейді да, қарапайым бір нәрселерден ләззат ала алатындай, өмірінің әрбір сәті өз үшін құнды адам. Сол кинодағы ең дені дұрыс
адам сол, кейіпкер сол деп жағдай көрсетеді. Біздің балаларымыз онда әдебиет не екенін білмейді әлі, кішкентай, ал бірақ ертегі оқып береміз. Ертегі оқығанда да көбінесе ол балалар, қазіргі балалар қалай деп айтсақ болады, бір ұзын сонар ертегіні басынан аяқ тыңдап отыратынға шыдамы жетпейді. Оның ортасында қимылдауың керек, билеуің керек, кейіпкерлерге еніп отырып жаңағы түсіндірмесең, ол жай былай монотон айтып отырғанға көнбейді. Сондықтан қысқа ертегілер көбінесе таңдаймын. Одан кейін ішінен сұрақ шығады-ау деген ертегілер таңдаймын. Ішінен бір сұрақ шығарып алып, сен соның орнында болғанда не етер едің, анаған қалай көмектесер едік деп баланың өзінде қатыстырмасаң, қазір көп балалар бұрынғыдай жаңағы аузы ашылып тыңдап отыратын не демес, ұстап отыра алмайды. Қазір сондай бір не бар, кітап оқылмай кетті, кітап оқитындар азайып кетті деп. Бір адамдардың ойында болашақта кітап жойылып кетеді ма деген бір не бар. Меніңше олай емес секілді, себебі кез келген өнер түрі ол адамзатпен бірге соңына дейін барады. Мысалға, операның шыққанына да қанша жыл болды, қанша ғасыр болды. Әлі күнге дейін опера мысалға өлген жоқ. Енді азайып кетуі мүмкін, көрермендері, тыңдармандары азайып кетуі мүмкін. Көпшіліктің бір көретін нәрсесі емес, бір элитаның, белгілі бір топтың көретін нәрсесі болып кеткен болуы мүмкін. Бір әлі күнге дейін опера тірі, сол секілді театрда тірі, сол секілді тағы не тірі болуы мүмкін. Сурет өнерде тірі деген секілді. Кітап оқуда ол адамзатпен бірге жасай береді. Мысалы, қанша дегенмен компьютер, клавиатура шықты дегенмен де адам бәрібір бір сәт қолмен жазған нәрсені қалап тұрады. Қалам мен дәптер өлген жоқ осы уақытқа дейін. Сол секілді кітап оқу деген нәрсе де бір жақын арада бір өліп қалады деп ойламаймын. Бірақ енді қазір азайып кеткені ол рас. Өзімізде мысалға кітап оқитын адамдардың санатына кіргіміз келеді, бірақ салыстырмалы түрде алған кезде бір есі дұрыс адамның көп оқитындардың қатарына кірмейміз мысалға, жеке өз басым. Бұл да шынымен алаңдатады негізінде. Қазір шынын айтсам, бірнеше роман бастап қойдым. Соларды реті келсе, көңілім хош қаласа, соларға бір кіріп шығам арасында. Мысалға, Зульфи Ливанелли деген кісінің түрік жазушысы бұл, композитор. Серенат деген романын бастап қойдым. Сосын тағы бір түрік әйелінің несі бар, Ашық деген, ғашықтық. Онына махаббаттың 42 ережесі деймін, 42 правила любви деймін. Сопылықтағы махаббат деген тақырыпты түсіндіретін бір кітап бар. Авторын ұмытып отырмын, бірақ соңында үйде роман бастап қойдым. Одан кейін жаңа кімнің, Кафканың «Процесс» деген роман, оны да бастап қойдым. Қалағанымша осы үшеуін алып жүруге тырысам. Мен шынын айтсам, енді қаншалықты менікін бәлкім дұрыс емес шығар, бірақ ана мотивация беріп жіберетін, өміріңнің бір жерін өзгертіп жіберетін, немесе мынаны оқысаң, жаңағы демде өзгеріп кетесің деген мотивациялық кітаптар, немесе коучинг дейді ғой, бірдеңені үйреткісі келіп тұратын кітаптарды шынын айтсам өзім іштей қатты ұната қоймаймын. Бәлкім менікі белгілі бір жағдай дұрыс емес те шығар, бірақ суғам сүймейді былайынша айтқанда ондай кітаптарды. Жаңағы қалай деп айтады оны? Бүйтпе, сөйтпе, оны қылма, бейт, мынанша уақытта тұр, мынанша уақытта жат, ананы оқыма, мынаны оқы деп бірдеңе үйретіп жіберем. Бір кітаппен бүкіл өміріңді өзгертіп жіберем деген кітаптар ұнамайды көбінесе. Сондай кітаптарды оқымаймын жаңағы. Сосын жаңағы трендте дейді ғой, барлығы оқып атқан, жаппат армағай бәрі алып атқан, міне осыны алдым, енді бастаймын деп бәрі жаңа Инстаграмға, Фейсбукқа салып атқан кітаптарды бірден ішімнен бір не пайда болады. Оны оқыма деген секілді бірдеңе пайда болады.
кез келген кітаптың берері болады ғой, жаңағыдай. Баяғыда бір сөзстан деген бір кітап болушы еді ғой. Жас жазушыларға, соларға бір үлкен жазушылардың нелері ме, ақыл кеңестері. Сонда айтатын жаңағы, нашар ақын болу үлкен қасірет, нашар жазушы болған, енді ол қатты қасірет емес, себебі бір нашар жазушының кітабынан да оқырман бірдеңелер үйрену мүмкін. Тым болмағанда сөз саптауды, сөйлем құрауды деген секілді. Кез келген кітап не, бірақ әркім өзінің несіне қарай айтады ғой. Мысалы мен жаңа айттым ғой, Фариддин Аттардың кітабын оқыған кезде менде жаңағыдай бірнеше ай бойы сондай сезім болды, осыны бәрі оқу керек. Жүрген жерімде тықпалай беремін, осыны сөйлесем бірдеңе, осы кітаптан мысал келтіруге тырысып тұрамын деген секілді. Меніңше осы кітапты оқу керек. Сондай қалай деп айтсам болады. Фелибили Ахмет Хилми деген тағы да бір 20 ғасырдың басында өмір сүрген түріктің бір жазушысы бар. Сол кісінің де мысалға Амаху Хаяль дейді, ой тереңінде деген секілді кітаптары бар. Мысалы мен енді теолог болдым ғой кезінде, 8 жылдай мысалы теологияда оқыдық. Бізде көбінесе уағыз насихат кітаптары өте көп та, жаңағы ананы сөйтпе, мынаны сөйтпе, ананы 4 рет, мынаны 5 рет жаңағы. Сондай. Ал бірақ мен 20 ғасырдағы осы дін жайлы жазған жазушылардың, оның алдындағы жаңағы жазушылар, софылардың еңбектерін қарасам, ешқайсысында бұндай отырғызып қойып уағыз айтатын кітаптар жоқ. Бәрінде бір образды тілдермен, жаңа символикамен, метафорамен, тұспалдап, астарлап, жаңадай түсіндіретін кітаптар, белгілі бір діннің жаңа ұстындарын. Сондықтан мен бір теолог ретінде деп айтсақ болатын шығар, көбінесе уағыз насихат кітаптарынан гөрі сопылық кітаптарын көбірек оқуға кеңес беремін. Мысалы, Мәуленаның кітаптары, енді қазақшаға қаншалықты аударылды, аударылмады, ол өз алдына бөлек әңгіме, бірақ көбінесе жаңағы адам дүниетанымын кеңейтетін кітаптар. Сосын жаңағы Халил Джебран деген мен өзім сүйікті жазушым. Соның кітаптарын, көп кітаптарын оқымаған мен, 1-2 кітаптарын, бірақ соның кітаптары адамды жаңағыдай ойлантатын, ететін. Ал енді айтпаса да түсінікті кітаптар болады, оны оқымасаң болмайтын. Олар енді бәрі біледі оны. Мысалы, Антон Чеховты оқу керек әрбір адам деп есептеймін. Достоевскийді оқымаған адам болмау керек деп барынша. Толстой бар, жаңағы басқасы бар. Біздің қазақ жазушыларында да мысалға Оралхан Бөкейді оқу керек. Тағы қандай, Ақбоз үйдің бірінші кітабы дейді ғой, жаңағы. Ақбоз үйдің бірінші кітабы деп есімде қалып кеткен. Ақбоз үй Смағұл Елубаевтың, соның бірінші кітабын деген секілді. Әрбір қазақтың жазушыларынан бір кітаптан тым болмаса оқу керек деп есептеймін. Мен сол жолдамын, бәрін бітіруге енді қаншалықты ғұмыр жететін белгісіз, бірақ әр жазушыдан бір кітаптан оқу керек. Әншілерде де айтады ғой, хит әні дейді ғой жаңағы. Сол секілді жазушыға атақты алып берген жазушы дегізген бір кітабы болады өзі. Сол кітаптарды барынша оқу керек. Экзюперидің мысалы Кішкентай ханзадасы, оны да Кафканы, Цвейг дейді жаңағы, Стефан Цвейгтің кітаптары мен өзім жақсы көріп оқығандары. Бір жағынан анандайда пәленшенің кітабын оқыдым деген атқа ие болу керек деген ба, іште бірдеңе тұра ма, көбінесе бір қысқа кітабын оқып алсаң, пәленшені оқыдым деп оңай айта алатын бір жағдайға жетем ба деген бір іште бір не тұратын секілді. Сосын менде мынандай бір ауру бар, қандай ауру деп айтсам болады. Ананы оқымадың ба не деп біреу айтып қалса, ұятқа қалатын секілді іште не тұрады да. Мысалға Достоевскийдің жаңағы қылмыс пен жазасын бастап оқып жатырмын қазір. Онда да ішімнен өзіме сұрақ қоямын да, мен неге оқып жатырмын? Қызық болған үшін оқып жатырмын ба, Достоевский тану үшін оқып жатырмын ба, әлде Достоевскийді оқымаған деген аттан құтылу үшін оқып жатырмын ба деген. Бұл да белгілі бір жағдайда мені оқуға итермелейтін бір іштегі күш деп есептеймін. Енді біреуге бірдеңені дәлелдеудің ешқашан қажеті жоқ деп есептеймін өзім, бірақ
осындай нәрсеге жетем, мен пәленшені оқыған адам болып есептелем деген нәрседе мені көп нәрсе оқуға итермелеп тұрады, іштей қамшылап тұрады. Сол жағына кейде көп көмектеседі осы.